Последствия продолжаются и сегодня. Наши земляки умирали и тогда, и продолжают болеть, и умирать сейчас. Кстати, в этом зале не все наши люди сегодня с нетерпением ждут и, наверное, смотрят, если есть у вас трансляция, мы, надеюсь, всем сказали, в 24 регионах, это крупные города и населенные пункты, наши земляки по всему Казахстану, по всему миру ждут эту передачу и ждут интервью, встречи с вами. Поэтому очень ответственно от имени вот всех задавать эти вопросы. Но я просто коротко напомню, что с нами было. Итак, закон, который был принят 30 лет назад, на сегодня он практически не действует, и многие его статьи носят дискриминационный характер. Значит, за 30 лет мы смогли разобраться, и коротко я скажу. Деление по зонам радиационного риска. Парадокс в том, что семей, находясь в зоне максимального риска, оказался отнесен к зоне повышенного риска. Компенсации. Первоначально были предусмотрены компенсации в зависимости от зоны проживания в размере минимальной заработной платы. Впоследствии этот закон просто убрали и заменили словом минимальный расчетный показатель. Сравните 60 тысяч тенге и 3180 на сегодня. Проживавшие и проживающие. На сегодня в законе нет слова проживавшие. То есть, получается, те, кто получили здесь дозу, они, выехав с этого региона, увезли эту дозу с собой. Сегодня эти земляки во всех регионах нашего Казахстана проживают и задаются этим вопросом. Родившиеся после 90-го года – это наши дети, родившиеся от них наши внуки, они, видимо, ангелы, которые упали с неба. Они родились от нас, то есть от тех, кто получил определенные дозы. Следующее. Экологические доплаты в зависимости от зоны. Значит, получают на сегодня, даже в нашем регионе, можно сказать, дискриминирующий такой фактор, получают только работники бюджетной сферы и работники коммерческих структур. Кстати, на наш бизнес навесили просто добровольно-принудительно обязанность выплачивать доплаты заработной плате в размере около 4000 тенге и предоставлять 10-дневные рабочие отпуска. Я понимаю бизнес, значит, который несет определенные неудобства, но в то же время, поскольку это бизнес, я к нему не имею отношения. Они ведь тоже, ну извините, не дураки. Они все это начисляют на свои услуги и товары. Поэтому это все обратным концом обращается к нам. То есть мы опять это все несем. То есть мы сами жертвы. Кроме того, пенсионеры, безработные вообще не получают никаких ни доплат, ничего. Таким образом, вот говоря о справедливом Казахстане, наверное, нужно говорить о законах, которые улучшают жизнь человека, но никак не ухудшают. На сегодня это, к сожалению, есть. Хочу сказать, что мировое сообщество, не то что родное государство, мировое сообщество озабочено нашим положением и готово всемирно поддерживать наш регион. Почему мы этим не пользуемся? Мы уже об этом говорим целый год. Резолюция Генеральной Ассамблеи ООН, принятая в 2020 году, это уже 10-я резолюция, о которой мы узнали случайно. Вот она у меня, здесь черным по белому написано. Давайте этим будем пользоваться. И речь сегодня не идет о деньгах, поймите, пожалуйста. Речь идет о возможностях. Мы получили статус области, это очень хорошо, но давайте вы, как Министерство экологии, давайте мы этот регион, поможем развиться этому региону в соответствии со стандартами вообще мировыми, экологическими. Современный мир стремится к экологическим стандартам, зеленой экономике и так далее. Вот, пользуясь помощью зарубежных стран, давайте здесь вот будем развивать эти производства, эти технологии, обучать ребят новым специальностям и не открывать вот эти старые заводы и 90-е годы, как говорится. Теперь, еще раз хочу сказать, что справедливый Казахстан — это прежде всего законы, которые улучшают жизнь людей. И мы сегодня
Семипалатинцы, семейцы, жители Абайской области, мы, наверное, впервые за 30 лет независимости Казахстана, мы предлагаем вам, власти, давайте изменим формат вообще наших вот этих встреч. Я почему первая вышла, извините, вот, старшее поколение здесь сидит, да? Потому что формат этих встреч, когда вопросы и ответы, это, ну, извините, давайте перейдем к конкретной совместной работе. Мы говорим, тоже готовы участвовать в этом. И мы предлагаем вам, как Министерству экологии, стать координирующим профильным министерством в нашей совместной работе с правительством и парламентом Республики Казахстан. Второе. Создать государственную комиссию во главе с вице-премьером с включением в ее состав представителей местных органов власти, науки, бизнеса, сельского хозяйства, гражданского общества с целью разработки программы развития региона, предусматривающей внедрение новых технологий и производств, соответствующих современным стандартам и разработки нового закона, который создаст условия для экономического развития региона и приведет к повышению качества жизни пострадавших и их потомков. Хватит нас воспринимать как несчастных, больных. Мы живые, слава Богу, еще, и у нас хватает и ресурсов, и человеческих, и, как вы сказали, природных, чтобы вот благодаря развитию региона достойную зарплату иметь и достойно жить. И третье. Максимально использовать возможности мирового сообщества, выразившее свою готовность оказывать всемирную поддержку пострадавшим регионам, и в резолюции Генеральной Ассамблеи ООН. Кстати, осенью следующего года наше правительство, власть будет отчитываться перед Генеральной Ассамблеей. Что она скажет вот там, на этой высокой трибуне? Вот нас, как граждан, это тоже очень волнует. Поэтому мы перестроились. Мы хотим жить по-новому и жить в новом справедливом Казахстане. Спасибо. Вопросы или комментарии? Уважаемые коллеги, следующее. По общению с полигоном занимается Министерство энергетики, Извините, мы говорим. Можно чуть погромче? В рамках нашего министерства Не слышно? работу проектов. Здесь, допустим, на сегодняшний день создана межведомственная комиссия по рассмотрению вопросов влияния полигона на жизнь и здоровье местных жителей. Микрофон поближе поставьте. Я не слышала. Эта комиссия, она начала свою работу, но на сегодняшний день только она недавно создана, поэтому на сегодняшний день я сейчас вам четких результатов, пока еще она не завершила свою работу, поэтому в этом направлении мы свою определенную работу также делаем. Что касается нового закона, то по моей информации Министерство энергетики уже один законопроект внесли в мажилис парламента. Это проект закона по Семипалатинской зоне ядерной безопасности. Один законопроект, сейчас он на рассмотрении мажилис парламента, и сопутствующий законопроект по внесению изменений и дополнений некоторых законодательных актов по вопросам Семейского полигона. Теперь по государственной комиссии на уровне вице-премьера, давайте, наверное, сформируем наше общее мнение с Министерством энергетики и выйдем с такими предложениями уже на премьер-министра, чтобы получить соответствующее поручение для создания вот такой комиссии. Это решение я сам лично принять не могу, поэтому соответствующее письмо от двух наших министерств, от Министерства экологии и энергетики, переговоры со своими коллегами,
Я думаю, получил положительный ответ и соответствующее письмо на премьер-министра мы направили. По формату проведения встреч, пожалуйста, мы готовы к любому формату, который предложите. В принципе, от решения проблем не убегаем, наоборот, поэтому и приезжаем и встречаемся с населением для того, чтобы непосредственно от жителей того или иного региона получить конкретное видение и узнать конкретные проблемы региона. И, понятное дело, совместно эти проблемы решать. Поэтому то, что вы предложите по формату проведения встречи, совместной работы, мы его готовы рассмотреть и готовы принять. В этом абсолютно никаких проблем я не вижу. Поэтому здесь, пока таким образом. Бастауға бола ма? Құрметті министр, Абай облысына келіп, мына халықпен бетпе-бет жүздесіп отырғаныңызға өте риза болып отырмыз. Баяндамаңызды тыңдадық. Майра қарындасым жаңа шығып айтып жатыр, мен де әлек ұстап отырған мінекей сөзімді айтайын деп, мына аты жөнімді тасып кетейін, Алимұрат Қырсейсенұлы, Абай облысы ақсақалдар ардагерлер кеңесінің төрағасының, жасым 76-да. Жаңа баяндамаңызды тыңдадық, біраз ақсақалдарды көріп риза болып отырмын. Тегін келіп отырған жоқ, айтары болғаннан кейін отыр ғой. Мінекей солардың да атынан, өз атымнан да айтайын дегенім, жаңа баяндамаңыздан көп нәрсені қамтып қалдық. Мыңдаған, миллиондаған цифрлар шықты ғой. Ағаш егу болсын, полигондар жайлы болсын. Бірақ біздің толғантатын, оның бәрі де бізді ойландырады. Бірақ дей тұрғанмен біздің мына әсіресе ядролық полигонның жағдайы, әсіресе осы Семей жұртшылығына, Абай облысының жұртшылығына батып отырған жағдай осы. Жаңа мен жасымды бекер айтып отырғам жоқ. Көптеген замандастарымыздан айырылып қалдық. Абыралы, Абай ауданы, Жаңа Семей ауданы, осы маңайына Павлодар өлкесі, одан әрі Россияға дейін шығып кетеді, халықтың көрмеген бейнеті жоқ. Мен жаңағы 47 жыл туғаннан кейін 49 жылғы, 52 жылғы жарылыстардың куәгерімін. Көп адамдар дүниеден кетіп қалды. Біз кейде айтамыз, біз кездейсоқ тірі жүрген адамбыз деп. Ал енді жас тізгімізге мәз болмайық. Соның бір өтемі, соның бір халыққа пайдасы, өзіміз соның көрсек те, кейінгі ұрпақ осыны көрмес екен дейміз. Сондықтан жаңағы ағаштың егілгенінде де, қоқыстың тазаланғанында да оған ризамыз, бірақ мына полигон жөніндегі заңды тезірек үкіметтің қабылдауына ықпал етсеңіздер екен дейміз. Бүгін енді сіз әдейі Абай еліне келіп отырғаннан кейін, осыны біз елдің атынан, халықтың атынан жеткізгіміз келеді. Жақсылық болса екен, экологиямыз түзелсе екен, халықтың хал жағдайы түзелсе екен дейміз. Халықтың еңбекке ынтасы бөлек, облыстың ашылғанына қуанышты, бірақ сонымен қоса жақсылықтар қоса келсе екен дейміз. Келген сапарыңыз сәтті болсын, сіздерден жақсылық күтеміз. Тек экология мәселесі емес, полигон проблема, бұл проблемалардың шешу жолдары, қандай нелер, қандай сіз көріп отырған халықтардың бәрін қарастырып, бірге пысықтап, заңды айтылсын, заңды қабылдауға, тездетіп қабылдауға қолдарына тырысамыз. Рахмет. Семей өңіріне Абай болысына келгенімізге қуаныштымын, елімізде сәлем. Менің атым Оспанова Бибігүл Жүнісқызы. Абай ауданына Телманатқа Саққоз, Телманатқа колхоз болған кезімде қазір сабақ осы. Дегелен тауының түбінде мен туып өстім 1951 жылы 1 апрельден бастап. 1970 жылы 1 сентябрьден бастап осы Семейдемін. Өзім екінші группаның өдеуімін. Бранхали, астмалем, оң бойымда неше ауыр бар, неше сырқатым бар. Соның өзінде қазір мен ақырындап жүріп, жасым 72-де. Мен сіздің алдыңызға келген себебім мынау
1951 жылдан бастап 1970 жылға дейін менің маңдайыма жазылған халық алған өтемақыны мен ала алған жоқпын. 2000 жылы маған бергені 32 мың. Оны бөліп берді. Ол осы сұрақ үшін келдім. Сол Дегелең тауының түбінде, сол жерде менің әкем Мүсәпіров Жүніс, Мүсәпіров Өкін, 16 баланың анасы, сол жерде ауыл шаруашылығында жұмыс істеген. Сол апанда, жарыстың түбінде, сол жерде біз су іштік. Сол апанда тығылмақ ойнадық. Сол апанда біз малымыз су ішіп, малдың етін жеп, малдың сүтін ішіп, жеген адамбыз. Шешем де осы полигонға орнады. Бір класстасым бар, 2 жыл болды, Иманғали Еркеш деген. Солай туды ой аласа. 5 класстасын өмірден өтті. Туған күні осы полигонның залдамынан өмірден өтті. Неге мен сіздің алдыңызға келмеске? Экологияның зардабын шеккеннен кейін біздің жаманымызды, жақсымызды білейін деп біздің қаламызға келгеніңіз үшін сізге мың рахмет. Менің сұрағым осы, өтемақыны 1951 жылдан 1 апрельден бастап 1970 жылға дейін жарайды қалаға келгеннен бар. Сол өтемақымды маған төлеп берсін. Дұрыстап төлеген жоқ. Ауылым мен қазір машинамен жүрем. Мен қазір 15 жыл таксист болып жұмыс істеймін. Осы Семей қаласында бүгін Қазақстан біледі. Газетке, журналға, телевизор бәріне шыққан. Мен мына журналистеріме, мына газет Семей Вести газетіне, СТР-дің журналистеріне мың рахмет. Анау Қазақстан каналына дейін журналистерге солардың арқасында мен телевизорға шығып кішкене жүрмін. Қазір де жұмыс істеймін. Нанға да мен машинам бар. Неге? Міне мен жүре алмаймын. Содан мен екінші сұрағым, осы Талдықорғанның таксисі, Айғырды такси, Ораз апай бар. 8 мартта волонтерлер күндерінде, таксист күндерінде ыңғай сыйақы беріп отырады. Мен осы Семейде әкімшілікке барғанда, мен осылай 72 жасымда таксист болып жүріп, халыққа қызмет істеп жүрмін. Неге маған 1000 теңгенің бір пачка шайын неге подарка бермейсіңдер? Біреу елемейді мына отырған әкімшілікте. Ондай адамдар даладағы жүрген 40 градус аязда көше тазалап жүрген адамдарды да елемейді. Солардың да жәрдемақысын, солардың еңбектерін көбейтсін. Біз зардап шеккен полигонның бөліміміз. Осы сұрақ үшін келдім. Тыңдағандарыңызға рахмет. Еще сәт. Сіз біліп отырған мәселе бізге берілді, оны білеміз. Енді біздің өкінішке орай біздің тек біздің министрлікке министрліктің бюджетіне жататын мәселе емес, бірақ денсаулық сақтау министрлігімен, сосын еңбек министрлігімен бірлесіп осы мәселені әйтеуір соларға мен жеткіземін. Сіз өтеп жатқан мәселені талаптарын және облыстың әкіміне бұйырса етіп шешуге тырысамыз. Құрметті ағайындастар, жерлестер, құрметті Серікбай Аманғалиұлы, мен Марат Құрманбаев, осы жаңа айтқан полигон жиналысының мүшесімін. Одан басқа Абырал деген қоры деген қор бар, соның президентімін. Ол Абырал деген қоры, ол бүгінгі сол эпицентрдің бұрынғы Абырал ауданы 54 жылға дейін 40 мың кісі тұрған, қазіргіде 2,5 мыңдай кісі ғана қалды. Бүгін Абай Абыралы Семей қаласының құрамында. Осы мен айтайын деген, жаңа айтып кетті ғой, 92 жылы заң қабылданды. Ол заңды біз 97-ге дейін енді экономикамыз көтерілсін, анау болсын деп солай созып қойдық та, 97 жылы біз шығысқа кіріп кеттік. Шығыс Қазақстанда біз ешкімге керек жоқ. Екінші, жолда айтқан өгей баласындай болып қалдық шығыстың. Міне ортада 30 жыл өткеннен кейін біз осы ана жылы 30 жылдықты біз еткенде тойлап полигон жабылғанына. Біз енді осылай бірігіп, өзіміздің белсенділер осы қоғамдық неге тұрғанбыз. Енді мен айтайын, 2019 году, когда президент впервые избрался Касым-Жомарт Кемелұлы, он приезжал сюда, в город Семей. Самая первая у него поездка была.
тогда вопрос это поднимался полигона. И тогда он прямо дал задание правительству рассмотреть этот вопрос до конца года. Ну, в этом году уже 3 года прошло, никакой изменений нету. Недавно приезжал министр соцзащиты Тамара Дюсенова, и это же вопрос я поднимал. И она мне говорит, это вопрос Министерства экологии. Вместе работать с вот они, вы должны совместно с Министерством экологии разработать и выйти в правительство. Понимаете, вот вы теперь говорите энергетику министерства. Мне кажется, знаете, здесь надо создать комиссию, вот то, что мы просим, правительственную комиссию, и вот, что вошли наши жители всех отраслей, и вместе государство надо разработать. Мы сегодня не требуем, чтобы вы быстрее нам дали компенсацию. Мы сегодня требуем, чтобы реально подойти к сегодняшнюю ситуацию и начать с чего-то менять этот закон, чтобы этот закон все-таки начал действовать, работать в пользу для здоровья нашего населения Абайского региона. Вот это направление, я думаю, нам надо уже тянуть нельзя, уже надо начинать. Поэтому сегодня полигон 21 наше движение, мы уже собираем под 50. Понимаете, президенту пишем, чтобы мы конкретно требуем, чтобы сегодня создание комиссии, правительственной комиссии. И мы должны в эту комиссию в составе быть наши общественники. Вот в этом наша просьба. Рахмет. Давайте таким образом, наверное, правильно сказала, мы все-таки вот эту межведомственную комиссию по приезду буквально с понедельника сразу перевел с министром энергетики. Но есть свои вот определенные разграничения функционала. По функционалу вообще это компетенция Министерства энергетики. Но опять еще раз я говорю, это все в любом случае касается экологии, поэтому здесь давайте мы сами будем инициировать создание вот этой комиссии. По решению этих вопросов. Но быстрых результатов я здесь вам сразу пообещать не могу. Постепенно, шаг за шагом. Давайте сначала комиссию создадим. Он сумматом где-то тизет условно чужие это сам ашылып проблема. Понедельниктен бастап сол жұмысқа кірісеміз. Құрметті министр мырза, ортамызға келуіңізбен құттықтаймыз, ырзамыз біздің ортамызға келгеніңізге. Ал енді жаңа Марат та бірталай жағдайларды айтып кетті. Мен мынау әуелі тәртіп бойынша кім екенін айтуым керек қой. Мен бірінші Семей қоғамдық қорының төрағасымын. Абралы деген қоғамдық қорының белсенді мүшесімін. Мамандығым теміржол инженері. Қазір қоғамдық жұмыстармен араласып жүрген жағдайым бар. Атым Мақсұт Көшжанов. Ал енді мен осы полигон аймағының негізгі тумасымын. Осы Дегелеу тауының ар жақ, бер жақ бетін түгел бала кезімнен аралаған өскен адаммын. Мынау қазір бірінші сұрақ болсын. Мені қазір 77 жыл, 40 жыл полигон аймағы болды, одан кейін міне 37 жыл полигонды жаптық. Мені соның 77 жылда бұл өңірді жер асты қазбасы дегеніміз қозғалмай жатыр. Мыржық, Қосқұдық деген жерді полимер жердің үстіне дейін шығып жатқан жер. Оны біз 50 жылға Японияға бердік. Қазір
японстан істеп жатқан жағдайы бар. Ал бұдан басқа да кен байлығы ететін жерлер бар. Құлмұрза деген жер бар. Ол ерте кезден алтынның ордасы. Ол жерге разведка да барған жоқ, ешкімде ол жаққа аяғын басқан жоқ. Сол сияқты содан бастап бері қарай жағалай берсеңіз, маржа Қосқұдық, содан кейін мына Бейсек кен өндірістері бар. Бұның бәрі алтынның ордасы. Ақбастан деген Совет үкіметіне күші келмеген гранит бар. Мені 25 жыл Америкаға берді, қаншасын алды, қаншасын қойды, онда біз білмейміз. Осы ресурстарды қалай меңгермекпіз? Қандай план жобаларыңыз бар? Менің бірінші сұрағым осы. Екінші, мынау қазір міне Қаражыра көмірген дейміз. Қаражыра көмірген ашқан кезде атын қандай ат қоямыз деп халық анан былай деп, мынау былай ең бірінші балапан деген ат қойдық. Онан кейін, ой, Қаражыраны алып қойсын, Қаражыра деп ат қойды. Ал енді бұл жердің аты негізінде Келменбет. Мынау мен 1937 жылы менің атым 1928 жылы 1938 колхоздың бастығы болған адам, ең бірінші колхоз ұйымдастырып, осы Келменбетте егін егіп халқын асыраған екен. Сол 37 жылы маған берілген, міне латын қарпыменен берген 86 жыл сақтап келемін, куәлігім. Міне, 86 сақтан куәлігім. Ал енді осы Қаражыраға өзінің атын берсек Келменбет деген. Бұл тарихия. Енді үшінші бір ұсыныс, мынау президент ауыл шаруашылығын көтереміз, қалпына келтіреміз дейді, жақсы ұсыныс. Ал қалай келтіреміз? Халық жоқ. Сондықтан бұл халықты қалай жинауымыз керек? Мен жаңа айтып кеткен мінекей, бірталай кен орындары бар ғой. Кен орындарында өндіріс ашса, соған бағанағы қазіргі жастар не істерін білмей жүр. Айы 70-80 мың ана жұмыс істейді, мына жұмыс істейді. Жастарды соған кішкене дайындап, өндіріс ашып, соған баулысақ халық жиналады. Ал жастарға қалай біз қалай оқытамыз, қалай өндіріс береміз? Ойларыңызда болар. Мына қазір бәрін колледжге айналды. Анау кеңес үкіметінің кезінде училище деген болды. Ол училищеде, мен де сол училищені бітірдім 2 жыл, 57-59 жыл. Училищеде ремеслоға дайындайды. Балғанында, тістеуікті де бәрін өзіміз қолымызбен істедік. Міне, сонда осындай адамнан осындай өнер иесінен мықты кадр шығады. Сондықтан осылай зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда осы полигонның 80% зерттелген. Енді мына полигон несі алаңы үлкен болғандықтан жұмыстар енді келесі жылда бітіреді деп ойлап отырмыз. Сол зерттеу жұмыстарын бітіргеннен кейін содан соң экологиялық сараптаманы алғаннан кейін енді қараймыз. Егер сол жерлер жарамды мына шаруашылыққа басқа неге
болса, онда сол жерлерді полигоннан шығаруға мүмкіндік болады. Біз оны бәрін біліп отырмыз, мына сол полигон аясында көп қатты пайдалы қазбалардың кен орындары бар. Оны геологиялық зерттеу жұмыстары жүргізу керек, ары қарай енді өндіріс ашу керек, бұл проблемалар емес. Бірақ біріншіден ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізгеннен кейін, содан кейін қарауымыз керек. Сол нәтижесі қандай болады? Егер бәрі жақсы, осы жерлерді шығаруға болады деген қорытындысы сондай болатын болса, онда жұмыс істеу керек. Құрметті секретария Аманғалиұлы, осы медуниверситеттің ректорымын. Тағы біздің құрамында ғылыми зерттеу институтымыз бар, радиационная медицина, экология туралы. Мен ойлаймын, осы сұрақтар бойынша акцент болмайды. Я хотел бы также, наверное, дополнительно коснуться вопроса здравоохранения. Если коллеги говорить по поводу в связи с тем, что все-таки наш регион в соответствии даже по статистическим данным заболеваемость онкологии, сердечно-сосудистыми заболеваниями, то есть мы, к сожалению, занимаем лидирующие позиции в целом по Республике Казахстан. В связи с этим хотелось бы также обратить внимание, чтобы здесь именно межведомственная работа была также с привлечением нашего Министерства здравоохранения, вопрос улучшения инфраструктуры, вопрос тоже мы поднимали по поводу, возможно, коэффициент к тарифам, да, за больничный случай, региональный. Вот. Также проведение научно-исследовательской работы, выделение, мы участвуем в различных, то сейчас на получение грантов финансирования, получение финансирования на научно-технических проектов именно по вопросам экологии, радиации. Поэтому в этом плане, я думаю, тоже было бы неплохо, чтобы вот именно межведомственно, когда, если ходатайством создания такой комиссии, чтобы именно вопрос здравоохранения тоже на них обратить внимание. В настоящее время сейчас, во время посещения президента в сентябре нашего города было дано поручение о строительстве университетской больницы. Вот. Мы также хотели бы, чтобы вот этот проект был реализован, чтобы он нашел поддержку. Также необходимо, конечно, нам улучшение инфраструктуры для выполнения научно-исследовательской работы. Есть потребность именно в создании хорошей научно-исследовательской лаборатории, чтобы мы могли уже сейчас изучать последствия действия полигона. В настоящий момент уже имеется доказательство того, что все-таки есть влияние на второе, третье, четвертое поколение. То есть это экспериментальные исследования были проведены, мы проводили, наши коллеги в Японии проводили ряд исследований. Поэтому вот это направление тоже требует поддержки, и хотелось бы, чтобы вы тоже на это обратили внимание. Спасибо. Я еще раз хотел бы всем сказать, что есть у каждого центрального государственного органа есть свое направление деятельности, свой функционал, свои компетенции. Поэтому это немного не наше направление. Я просто знаю, что, допустим, в рамках программы целевого финансирования есть такая программа РЦП, в которой можно определенные эти средства получать для выполнения научных работ, исследовательских работ и так далее. Но еще раз хочу всем сказать, что по результатам наших встреч сегодняшних будет подписан будет вообще протокол соответствующий выйдет, который, кстати, он будет размещен у нас на сайте нашего министерства. Все вот эти вопросы, которые сейчас поднимают, может быть, которые не находят прямо сейчас ответа, эти все вопросы, они пойдут в этот протокол. Этот протокол у нас на сайте будет размещен, и, в принципе, любой желающий может дальше уже просто смотреть и
от реализации вот этих всех вопросов, это тоже мы будем население информировать. Поэтому я ваш вопрос по согласно этого протокола направим официальные письма в Министерство здравоохранения, чтобы в том числе эти вопросы были рассмотрены. Серікқали Аманғалиұлы, қош келдіңіз. 2019 жылы Республика президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы келген Семейге, осы халықпен кезіккен. Сол жолы ұлы Абайдың басына барып, Абай ауданында Жидебайда болған. Мен сол эпицентрден Семейге келіпті, мына Абай кезіндегі полигон. Сонда айтқан, осы полигон зардаптарын шеккен халыққа жаңадан әлеуметтік жағдай жасалады. 3 жыл кетті, жаңа алдындағы ағаларды айтты, бірақ үкімет үнсіз жатыр деп есептейміз біз. Әлі ешқандай нәтиже жоқ. Президент айтты, әлі орындалған жоқ. Осы мәселені қозғалмаса болмайтын сияқты. Ал енді жаңа ректорды айтты, ғалымдар айтқан, полигонның эпицентрінде тұрған чрезвычайный максимальный зонаның адамдарымыз. Олардың балаларының ұрпақтары 3-ші, 4-ші, 5-ші ұрпағына дейін кетеді, оның зардабы дейді. Ал енді полигонда 45 жаста 50 жаста шығады деген бар, әйелдер 45-50-де. Ол өз миссиясын орындап болды, қазір ондайлар 64-ке келді, былай да шығып кетті. Енді осының бәрін өзгерту керек. Жаңа заң қабылданды, немесе заңды түбегейлі өзгерту керек. Мен полигон 21 қозғалысында бір айтып жүрген дүниесі осы. Сондықтан жаңадан қабылданатын заңға немесе жаңа өзгерістерге әйелдер 55 жаста, ер адамдар 58 жаста полигон аймағының чрезвычайный максимальный шығат деген пункт кіргізілу керек. Бұл бір. Екінші, полигон аймағында тұратын осындай зонада тұратын адамдарға қосымша жәрдемақы берілу керек. Арал, мына Байқоңырда тұратын халыққа аралдың тұзына байланысты береді, а полигонның мына 40 жыл үстінде отырған халыққа жоқ. Осы мәселеде бір әділетсіздік бар, осыны қараңыздар. Ельциннің жарлығымен 92 жылы шыққан жарлығымен Алтай өлкесінің адамдарына минималды зарплата төлеп отыр. Зерттеп білдік. Сонда біз полигонның дәл үстінде отырып, жаңағы эпицентрдің үстінде отырып, жәрдемақы алмаймыз. Біздің жақта осы зонада тұратын адамдарда жаңағы дәріханаларындағы босатылатын дәрілер 30 немесе 50% жеңілдікпен берілу керек. Олар зардап шеккен. Санаторийлерге, жаңағы курорттарда берілетін путевкалар, тегін путевкалар көбейтілу керек. Алматы, Астана, Семейден радиологиялық емханалар бұл айтылды дегенмен емделетін адамдардың саны көбірек бізге бөліну керек квота. Бұл жөнінде қазір денсаулық сақтау министрі айтты, дегенмен осы сіздің құлаққа жасалатын осындай дүниелерді жаңағы заңға қабылдаса дейміз. Онан кейін жаңа өзіңіз басын айттыңыз, Саржал деген ауыл бар, чрезвычайный зона. Сонда халық жаңағы 20 шақты шаруа қожалығы сол полигонның жерінде отыр, полигонның жерінде жатыр. Әлем зерттеп жатыр, 10 жылдан асып кетті. Халық шаруашылығы жарамды деп табылса, алды деп естігенбіз. Сол жерді беру керек қойды. Халық мал өсірмегенде немен өсіреді? Абай ауданында малдан басқа түк те жоқ. Ал соны заңсыз түрде отырып, мемлекеттің берген жаңа субсидия дейді, бағдарламаларына кіре алмайды, өйткені заңсыз жері жоқ. Ана жерде заңсыз отыр. Ал сол жерді халық шаруашылығына берсе, зерттеп болсаңыздар, халықтың әрі дамуына жағдай жасалады. Осындай дүниелерді жаңадан қабылданатын заңға кіргізсеңіздер, заңды жаңадан қабылдасаңыздар, жылдамдатсаңыздар. Өйткені президенттің тапсырмасы ел біліп отыр, үміті артып отыр, күтіп отыр. Осы айтайын деген. Құрметті ағайындар, Серікқали Аманғалиұлы, кездесуіміз жемісті болсын. Мен Семей Невада қоғамдық қозғалысының сенімді дәрігері Серікбаев боламын. Город Семипалатинск находится зоной повышенного риска, прилегающей силу максимального риска. И это исходило из того, из Обнинска 18-19 июля 1989 года здесь была конференция
под руководством профессора Савенкаева из Обнинска. И там сельских жителей лимфоциты крови культивировали на чашке Петри, а городских жителей на пенсийных флаконах. Следовательно, по объему сельских местностей дали 200-300 метафаз, а по городу 50 метафаз. И так город отнес на повышенную зону риска. Теперь микробиологам дополнительно вот эту хромосомную операцию надо изучить. Я с 89-го года, у меня в 90-м году, до независимости, у меня статья есть. Вот уже сколько лет, вот 34 года, вот это я в этом области вступаю, но сейчас, как говорит новый Казахстан, новый министр, вам удалось с вами вместе работать. Думаю, мы благотворно работаем. Спасибо вам за вашу приезд. Ассалаумалейкум. Мен Семей қаласына қош келдіңіз. Сіз енді еліміздің ауасына ең басты жауапты адам деп ойлаймын, экологиялық ауаға ең жауапты адамсыз ғой еліміздегі. Сол ауаның құрамы күннен күнге нашарлап бара жатыр. Жаңа кісілердің барлығы айтып жатқан полигонның әргі зардаптарын айтып жатыр. Енді ол өте үлкен ядролық мәселе. Енді бізде қазақтың ішіндегі күнделікті жасалып жатқан мини ядерный бомба жасап жатырмыз. Күнделікті жаңағы магазиндер болсын, жеке үйлер болсын, СТО-лар болсын, кіші кәсіпорындар болсын, барлығы есік алаңдарында қоқыс пластик өртейді. Оны күнде көріп ауа құрамы күннен күнге нашарлап барады. Ол сол мәселені қалай шешуге болады? Мысалға айтатын болсақ, бүгін күнде түкірген адамға өзі бір МРП қаралды нарушение. Ал енді бір бөшке мусор өртеп жібереді, мысалы базарлар болсын, магазиндер болсын, оған ешқандай айыппұл салынбайды. Ал содан айтамыз, медицина ауылдық анау ауылдар болсын, қалалар болсын, қай жерде бар ма Қазақстанның бәр жерінде сол дәстүр болған. Есік алдына шығарады да бір бөшке мусор өртей салады. Ол өте өзекті мәселе. Қазір мына ол ісіне өзгерістер енгізіліп жатырмыз. Егер сізде нақты ұсыныстар болатын болса, оны бізге ресми түрде жіберіп, біз оны жұмыс тобы аясында соны қарап, талқылап, егер жақсы. Менде ұсыныс бар мынандай, экология министрі осындай бір кішігірім роликтер шығарып, әр ауылда отырған апамыздан бастап келінге дейін барлығына түсінікті кішкентай бір роликтер керек. Жарнамалардың орнында хабар болсын, телеарналарда халыққа түсіндіретіндей. Ол қоқысты өртеп жіберген көз алдына жойғанмен, сен қанша ауаны іске жарамайтын қылдың деген сияқты. Адамдар соны түсінбестіктен істеп жатыр. Мысалға Семей қаласында мен естіп жүрмін, міне Биофтор деген бір утилизационный организация бар екен. Бір организация қала бойынша. Ол алады екен де бүкіл медицина жаңағы қаланың дәрігерлерден шыққан пластиковый сприч барлығын сатып алып өртей салады екен. Ойлаңыз, 1 килограммына 380 теңге алады екен өртеген үшін. Ал енді сіз $3 миллион беріп сен ана ластанған ауаны тазалай алмайсың ғой. Қандай енді сол мәселені шешсек, жаңа ұсынысым мен сіздер бүкіл халыққа ел бойы мысалға сол мусорды өртеуді күнә екендігін, бұл қылмыс екенін түсіндіріп тоқтатсақ. Енді мен сізге егер нақты ұсыныс болатын болса, бізге жіберіңіз, біз оны қарастырамыз. Мына видеороликті айтып отырсыз, видеороликтер бізде уже бірнеше дайындап қойдық. Енді қазір телевидение шығарайын деп жатырмыз. Енді бір айдың уақыт ішінде. Рахмет. Қазір айтыңыз, мен әріптесім осынша айтайын деп енді дұрыс айттыңыз, негізі өрістер байланысты қоқыс болсын, ауаның ластауы болсын, өрістер
мынау халықтың мәселесі бойынша жаңа сіз айтып отырған пластик жабылып жатқан басқа бәрі заңсыз. Мынау қоғам белсенділері бар, мынау Алматыда, басқа региондарда осы кәдімгі жаңағы теріс жасап жатқан азаматтарды мүгедек түсіп алып, оған да полицияда шақырылып жатқан фактор көп негізі. Біз өз тарапымыздан мынау жаңағы штраф көлемін көбейтіп жатырмыз. Бірақ сіз айттыңыз, мониторинг жағынан көпшілікпен жұмыс істеу керек. Халықаралық статистика бойынша 5% адам, 5% қоғам мысалы экологиялық мәдениет болса, сол ары қарай көпшілікке тарапты жеткілікті екен. Сондықтан дұрыс айттыңыз, мәдениет жағынан. Hoş geldiniz, Minister Joldas. Қайнар ауылының өмір бақи соның тумасының кейін Абай ауданында бардым енді. Жолдасын сол жақ болғаннан кейін енді менің бүкіл ата-анамның бәрі осы полигонның зардабынан, осы атом бомбасынан түгел қайтыс болды. Мысалы әкем де, шешем де рак ауруынан қайтыс болды. Мен іште жатқанда алыппын осы ауруды. 49 жылы тудым, сол жылы ауыз айында жаныпты осы, ең бірінші. Мен содан бері, менің өзім 37 жасында, 3 жасында ауырдым, содан әлі ауырып келемін. Жолдасым болса қайтыс болды. Енді айтуда өзі ұят. Бізге енді экология деп экология 214 теңге қосады, 214 теңге. Мазақ па не нәрсе ол? Сұмдық қой, 214 теңге екінен келмейді. Жарайды, еған келеді, мен өзім тамақ ішіп жатқан жоқпын қазір. Аяғымды да баса алмай қалған, міне 2 жыл болды осы жүре алмай қалған, енді ғана жүріп жүрмін. Балалардың арқасында дәрі-дәрмек қымбат дәрілерді бермейді. Ылғи списанияға шыққан жаман ескі дәрілерді беріп, негесінде тіпті бітіп бара жатқаннан кейін жылдың аяғында вообще тонналап береді. Ал енді сонда біз қалай күн көреміз? Бір жылына бір немер үшін демалатын орын. Онда 2 жыл болды мен барған жоқпын ешқайда. Қалды оның бәрі түгіл. Сондықтан енді осының бәрін еске алсаңыздар екен деп ойлаймын енді. Біз енді менің бала-шағам бәрі жас дос жақында құдағиым қайтыс болып тоже экология. Соны рак ауру деп шығармай, дәрігерлер әлі де міндет бірінші күні сондай диагноз қойды, екінші күні уже ананың семьясына не болады болған кейін оны алып тастады, түге болмайды ғой. Қазір дәрігерге баруға, больницаға баруға қорқам. Мен өзім медицинада істедім Абай ауданында. Бірақ өте қорқам. 70-тен асқаннан кейін адамның бәрін әдейі өлтіріп тастайтын сияқты меніңше. Сұмдық қой енді, сұмдық қой адамды өлтіру деген сұмдық қой енді. Мен өзімнің бұрынғы ескі дәрілерімді аламын, сол үшін қымбат болса да сол дәріні аламын. Не істеймін енді, жаным үшін соны аламын. Өзім қазір енді осы неге жақында келдім, қазір квартирада тұрып жатырмын өзім. Енді мынау сұмдық болды, енді білмеймін не істейтінімді. 214 теңге деген мазақ қой, 214 теңге деген кімге қосылады 214 теңге деген? Жанынан бермейді ғой, үкіметтің несі ғой, беру керек қой енді. Ең құрмағанда бір 500 теңге болса, 214 теңге деген мазақ сәрсін. Сұмдық. Енді бұрын совет үкіметі кезінде тіпті одан да не болған. Өзім инвалидпін, полигон связан, ядерным полигоном деген ең бәрі түгел бар өзінде. Сонымен мен өстіп, не дәрі ала алмайсың, не қарала алмайсың, осылай жүресің, қарасың, әні жерің, мына жерің дейді, ол барасың, платный өтесің кейде, жан қысылып бара жатқаннан кейін, соны күтіп отырмыз ба? Түспеген жерім жоқ менің, бәр жерге бардым. Сынаптар бар. Ол енді әкелген осы жерде біздің келесіде көтеріп отырған мәселесі бұл сол ядролық полигонның заңына өзгерістер енгізу керек деген бір сұрақ қой, былай қарасаңыз. Оны келгеннен кейін осы келесі аптадан бастап бағана уәделердің ғой, несі комиссияның құрамы
мырза, қош келдіңіз біздің Алашорда мекеніне, одан қала берсе Шауыттың мекеніне. Көп рахмет сізге. Ақырда, наконец-то, еске алып, бізді ұмытпай, біздің жан айқайымызды құлақ асып естіп келгеніңізге біз қуаныштымыз. Енді менің жасым 78-дегі пенсионер. Осы Атышулы полигонның зардабын шеккен адамдардың біреуімін. Мынау социалистік система кезінде сол кездегі біздің мына патшамыз Сталин біздің мынау жерімізден бізден ақылдап сұрамай полигонның сынағына осы жерге келіп біздің мынау халқымызға осындай 40 жылдай сынақ өткізіп денсаулығымызды жойды. Ал енді 40 жыл сол уланған аурумен біз демалып, бәріміз кәлекі ауру болып зардап шектік, бәрі біледі. Одан кейін социалистік система құрғаннан кейін, Совет өкіметі ыдырағаннан кейін, мынау шапкамызды басында малақайымызды аспанлатып қуанып едік, егемендік алдық деп. Ал енді ол қуанышымыз көп ұзаққа бармай сусепкедей басылды. Неге десеңіз, бізді бала сияқты алдап, денсаулығымызды түзетуге оңалтып емделуге. Бағасы сәйкес келмейтіндей бізге компенсация мизерный деп айтуға болады. Бізге сондай алдады. Мына 30 жыл бізді естен шығарып, облыстық атауымыздан ыдыратып мына бізді қорлағандай болды. Сонда біз міне ешкімнің керек болмай қалдық. Осы зардап шеккен 40 жыл. Одан кейін 30 жыл міне көздеп отырдық, тосып қай уақытта бізге жақсы заман болады деп. Енді міне айтты ғой біз жаңа Қазақстан. Енді жаңа Қазақстан болса, мына бағанадан бергі ораторлардың айтуы бойынша, сұрауы бойынша бізді еске алып осы компенсация туралы. Содан кейін мына сол жағдайларды еске алып шешсеңіздер. Пересмотреть размер компенсации по требованию жителей нашего региона. Одан кейін біз только берем на прицел большие объекты, причины для здоровья, например, полигон дейміз, семзавод дейміз, ТЭЦ дейміз, а басқа шахтерлерді еске алмаймыз, которые тоже немало вреда приносят для нашего здоровья. Например, мен сколько лет уже собираю лампочки элементарные, вредные, которые тоже для здоровья немало ущерб приносят. Целый мешок собрал, не знаю, куда сдавать. Вот. Еще, ну, подобное много, если назвать, я не хочу время отнять по мелочам. Но все равно для здоровья все это вред приносит. Поэтому хочу разработать, не так просто мы это собрались здесь. Для здоровья нету мелочи. Все это сказывается для здоровья непосредственно. Поэтому предлагаю разработать такой закон, который дает плюсы. А не так, просто мы здесь собрались, разошлись. Вот. И хочу вам пожелать здоровья, чтобы эта наша встреча не первая, не последняя. Вы про нас не забудьте и почаще приезжайте в наш регион. Рахмет. Рахмет сізге. Бағана мир айтып отырмыз ғой, заң жобасы энергетика министрлігімен бірлесіп, әзірлеп, бүкіл осы жерде көтеріп жатқан
облыс қоғамдық кеңесінің мүшесі Смағұл Қайрат. Мен қысқаша бір 2-3 сұрағым бар айтайын деген. Первый вопрос. В городе сильно развита бронхолегочная патология. Одной из причин это запыленность города. В качестве предложения, значит, если по левому берегу, левобережью города сделать зеленый массив насаждения, то есть у нас в основном пыль летит с левобережья. А в местном бюджете на это средств не будет, естественно. Поэтому министерство может ли провести научную работу, исследование, какие растения возможно посадить на левобережье, там все-таки баллонитет низковат будет. Но это была бы защита от тех же земель полигона, откуда летит пыль там, на город. Первый вопрос. Второй вопрос касается метеорологической службы и ее укрепления. Очень часто в центральных по телевидению одним словом говорят, что на востоке такая-то температура. Но у нас в горной местности один климат, в степной, другой, в районе там, озера, там, третий и так далее. И учитывая, что у нас две границы и большой транзитный потенциал автомобилей, важно знать метеосводку. Поэтому просили бы, буквально недавно приезжали с Чимкента люди, хотели парельного хозяйства здесь рассмотреть вопрос. Элементарно в городе не нашлось оксиметра, это замерить кислород в воде. То есть усилить нашу метеорологическую службу. Третий вопрос касается геолого-разведочного колледжа. Он известный на всю страну учебное заведение, которое готовит специалистов в горнорудной промышленности. Но в последнее время иностранные компании немножко стали меньше брать оттуда выпускников. Вот у вас есть возможность, когда заключаются договора по недропользованию, крупные компании по разведке и так далее, чтобы они добавили, знаете, вот эти, у них есть новые компьютерные работы, то есть сейчас уже новые технологии же в геологоразведке применяются, чтобы они новые технологии дали специалистов, контакты, чтобы усилить нашу, вот эту базу нашего колледжа геологоразведочного. И последний вопрос, то, что вот, в первом выступлении Майра Жаматаева говорила по резолюции Генеральной Ассамблеи ООН. 2 года назад она была принята, в следующем году наше правительство будет отчитываться. К сожалению, по этой резолюции со стороны правительства, со стороны центральных исполнительных органов, мы, честно сказать, никакой работы не видим. То есть международное сообщество поднимает этот вопрос о реабилитации Семилатинского региона, но на региональном, на республиканском уровне мы эту работу не видели и не ощущаем. Спасибо. Спасибо. Что касается проведения исследований, давайте на мероприятии по высадке деревьев на левобережье. Давайте у нас вот сейчас есть заместитель председателя кабинета лесного хозяйства, который занимается непосредственно вопросами леса. Я не поручу, он этой работой займется. Здесь руководитель в Акимате в бюджете нет денег. Здесь на такие работы, связанные с улучшением экологической обстановки вообще в городе, с 1 января текущего года все экологические платежи, они остаются в местном бюджете и должны 100% расходоваться на природоохранные и экологические работы. Поэтому сейчас департамент қанша экология төлемдер 16 миллиард. Сондықтан жыл сайын 16 миллиард бюджет қаражат түседі. Сол 16 миллиард тек экологиялық мәселелеріне жұмсалу 100%. 16 миллиардов поступает в бюджет, они все должны расходоваться 100% на экологические
акиматами областей. Мы уже генеральные планы со всеми, в принципе, подготовили. Я, насколько понимаю, Савойскую область мы сейчас будем пересматривать, актуализировать. И это уже обязанность, это необходимо высадок. Поэтому давайте посмотрим по местам рассадки. Точку высадки деревьев. По метеорологической службе Казгидромет. Давайте мы этот вопрос проработаем по усилению. В принципе, постоянно материально-техническое улучшение, они, в общем, ну, есть определенные планы, согласно этим планам, они движутся. Я дам отдельное поручение, чтобы Казгидромет такую работу провел. По геологоразведочному колледжу, по специалистам, мы, к сожалению, контракты не заключаем, мы не занимаемся вопросами недропользования. Это недропользованием занимается по твердым полезным ископаемым Министерство индустрии. Они заключают у нас только геологические изучения, но мы создали сейчас Национальную геологическую службу, которая такие работы, допустим, по внедрению новых технологий геологоразведки, они будут в том числе в этой Национальной геологической службе будут отрабатываться. Для этого сейчас, в принципе, уже практически база у нас готова. Будем создавать аналитическо-тематическую группу из таких серьезных специалистов, которые будут заниматься как внедрением новых технологий, но первоначальная задача – это сбор, анализ, переинтерпретация во всей геофизической информации, которая хранится у нас в фонде. Поэтому эту работу мы будем делать. Этот, кстати, геологоразведочный колледж мы знаем, и более того, допустим, при каких-то мероприятиях, когда встречаемся с недропользователями, мы, в принципе, также рекомендуем, чтобы брали выпускников этого колледжа, ну, все на практику, в дальнейшем, может быть, трудоустройство. Поэтому эта работа, она постоянно сегодня проводится. Спасибо. Уважаемый министр, уважаемые участники данного форума, я председатель общественного объединения поколения. Наше поколение свыше 20 лет занимается медицинской и социальной реабилитацией населения. Здоровье населения напрямую связано с экологией. И вопросы экологии для нас это не пустой звук. Мы какое-то время работали с Курчатовым, проходили там обследования, задавали очень много вопросов. Я сразу хочу сказать, что очень слабая информация доходится до населения. Приходится искать, где-то вычитывать и что-то выводить. Так вот, у нас, я вам сейчас в письменном виде направлено 5 вопросов. Вопросы очень серьезные. Я не знаю, сможете ли вы на них ответить, но население должно быть информировано. Первый вопрос – это, значит, напряженность радиационной обстановки на территориях, прилегающих к полигону, обусловлена наличием в поверхностных слоях почвы плутония. Распад плутония составляет 24 тысячи лет. Соответственно, данный радионуклид представляет опасность для населения, проживающего на данных территориях. Как имеется в настоящее время достоверная карта радиационной обстановки на территории всея и ознакомлено для населения с проживающим там. Кроме того, что проживает население, ведь оно еще приводит продукты питания сюда в город, и мы этим питаемся. Потом я сразу хочу сказать, что наш Семипалатинский регион – это самая горячая точка на земном шаре. Нигде не было столько взрывов. И недаром приезжал сюда и был создан фильм англичанином, значит, «Семипалатинский апокалипсис». Когда он подходил к атомному озеру, то оно полностью трещало, понимаете? Поэтому обстановка у нас довольно-таки серьезная. Второй вопрос.
гиганту, в которой имеется наличие трития. Тритий – это радиоактивный изотоп водорода. Что можете сказать по данному вопросу? Эта река, она находится в движении. Мы, жители, пьем и все прочее. Четвертый вопрос уже касается непосредственно нашего города. Это уже как бы не радиационные факторы, максимальная концентрация вредных веществ в воздухе. Вот сегодня об этом говорили, что вредные химические выбросы в атмосферу составляют более 140 тысяч в год. Из них окись углерода завышенная, окись азота завышенная. Кроме того, все местные реки загрязнены стоками животноводческих ферм и пестицидами, которые попадают в питьевую воду, затем в нашу пищу. Содержание вредных веществ по ряду компонентов превышает концентрацию в сотни раз. Хотелось бы знать, есть ли в нашем городе карта экологической обстановки по данному вопросу? Нет информации. Население видит выбросы, видит черный снег, но информации нет. И пятый вопрос. Сегодня на полигоне происходит захоронение банка ядерного топлива. Какие меры безопасности принимаются, чтобы обезопасить здоровье населения от радиации? Не только его хранение, но и доставка. Каким образом, по каким дорогам, насколько это все безопасно? Это все для нас очень важно. Без этого мы хотим, как люди всего мира, жить на чистой, спокойной земле, дышать чистым воздухом и пить неотравленную воду. И поэтому вот сегодня я очень благодарна, что в создании области у нас есть возможность напрямую работать с министром. Это очень здорово, и я думаю, что наши вопросы не останутся без внимания. Здесь, наверное, если так в целом взять, допустим, по первому вопросу по территории радиационного воздействия на себя, до этого говорили, работа проводится мясом, отследование, и эти отследования уже практически 10 лет они проводятся на постоянной основе, и определяются именно вот такие самые опасные участки. Эта работа будет дальше продолжена. По использованию для отопления угля с месторождения Таржира, давайте, наверное, прямо сейчас на данный вопрос ответить не смогу. Мы проработаем этот вопрос и уже в письменном виде дадим. По Чагану, наверное, тоже необходимо провести отбор проб, хотя наш Казгидромет, в общем, на постоянной основе проводит вот такие мониторинги атмосферного воздуха и наших водных ресурсов. Но пока этой информации у меня не было. Сейчас заместитель Акима говорит тоже, что и МИАЦ, в свою очередь, также проводит соответствующие исследования. Но результаты этих исследований мы вам направим. Дальше по схеме, то, что выбросы в атмосферу, да, действительно, энергетический комплекс, ну, энергетика в России, загрязнители как по Десиме, так и вообще в целом по области. Но до этого мы говорили, что с акиматом области мы дорожную карту подготовили. Сейчас мы ее будем актуализировать, в том числе и туда включены мероприятия, в том числе и по снижению выброса загрязняющих веществ в атмосферу. И кроме этого, у нас вообще с 2025 года будет переход на наилучшие доступные технологии. Это согласно нового экологического кодекса. Если предприятия не переходят на новые наилучшие технологии, то там плата за эмиссии она увеличивается сначала в 2, потом в 4, потом в 8 раз. Предприятия будут, ну, по нашему мнению, будут вынуждены переходить на вот эти наилучшие
сокращения выбросов загрязняющих веществ в атмосферу. Поэтому в этом плане работу мы тоже проводим. Кроме этого, экологические разрешения, которые выдаются ежегодно, специалистами также контролируются, и есть постоянная динамика снижения выбросов, допустим, по пыли, посадкам и так далее с энергетических предприятий. Без этого, без динамики снижения по выбросам, наши специалисты стараются не выдавать такие разрешения. И что касается банка ядерного топлива, согласно законодательству действующего ВОЗ на территории Республики Казахстан вообще ядерного топлива запрещен. Поэтому я не знаю, какая у вас информация. Ну, давайте по вот этим всем вопросам в письменном виде представить, поэтому в письменном виде также радиационные отходы, которые заводы захоранивают на территории. Хорошо, давайте мы эти вопросы тогда отработаем. Вот, я говорю, в письменном виде нам дали, в письменном виде вам тогда более подробные четкие ответы дадим. Да, по радиационным отходам я это дополню. На территории ядерного полигона не производится на сегодняшний день захоронение ядерных отходов. В свое время там были захоронены единовременно и находятся под контролем. Это радиационные отходы, это бывший реактор ВМ-350 Актауского. Они туда будут перевезены спецпоездом, которое это было сделано давно уже. И там идет постоянный контроль за захоронением. Это находится в подземных емкостях. На сегодняшний день на полигоне ТВО захоронятся только мышьякосодержащие отходы. Это кассовый поезд с поездами, там технология все соблюдается. А радиоактивные отходы туда не вывозятся на сегодняшний день. Уважаемые участники совещания, я бы хотел вот на сегодняшний день сейчас подвести итоги именно по вопросу полигона. Понятно, что на сегодняшний день у нас присутствует министр экологии, в первую очередь вопрос, да, но вопросы Сибирского ядерного полигона не подразделяются на несколько кластеров. Поэтому такое предложение. Это касается 5 министерств. Это в первую очередь касается Министерства энергетики, сказал министр. То есть это есть комитет атомно-энергетического надзора, под патронажем которого находится на сегодняшний день Сибирский ядерный полигон и Национальный ядерный центр, который уже второе, скажем так, десятилетие занимается именно исследованием полигона. И вот то, что тут многие вопросы задавались, в первую очередь это вопрос, именно вы тоже вопрос задавали, это перевод земель в земли сельского хозяйства. То есть на сегодняшний день заканчиваются работы по обследованию 18 тысяч гектар полигона, в результате которых будут выведены чистые земли, которые будут использоваться в дальнейшем для сельского хозяйства, для добычи и так далее. И будут грязные земли, которые будут, к сожалению, законсервированы, на которых на сегодняшний день проживание, расположение, ведение какой-то вида деятельности хозяйства запрещено. Вот. Второе министерство, это, естественно, Министерство здравоохранения, помимо которого тоже работа проводится. У нас, в том числе, у нас построен единственный в республике на сегодняшний день центр реабилитации, наш онкологический центр, который сегодня весь Казахстан уже на сегодняшний день у нас лечится. Значит, третий вопрос, это вопрос, естественно, выплаты, которые мы все этим довольны, то, что да, действительно на сегодняшний день единовременные выплаты, где-то надбавки к зарплатам не очень низкие. И плюс то, что мы получаем на сегодняшний день, если год 10 дней отпусков экологических, так мы их называем, да? То есть это вопрос третьего министерства, это Министерство социальной защиты. Четвертый вопрос, вот как сказал, Министерство соцзащиты, Министерство здравоохранения, Министерство энергетики, ну, естественно, Министерство экологии. Поэтому, как уже было сказано, создана межведомственная группа, поэтому меня просим, уважаемые дамы, пожалуйста, давайте перечень вопросов сформируем. Я готов эти вопросы как бы доводить, через меня можно без проблем, как бы, и все, что... И предложение, конкретика. Есть у нас законодательство, давайте сделаем так. Есть существующая трактовка закона, предложение изменения законодательства, как это всегда делается, и внесем на рассмотрение этой межведомственной комиссии. Если какие-то еще дополнения кого-то туда ввести, мы тоже можем ввести это предложение на уровень правительства и совместно с этой комиссией отработать. Хорошо? Потому что действительно профильное направление Министерства экологии, оно как бы в меньшей степени касается на сегодняшний день тех вопросов, которые на сегодняшний день возникают у нас на территории ядерного полигона и в целом территории, которая охватывает, скажем так, после последствий всех этих 500 ядерных взрывов, которые проводились на территории. Поэтому я думаю, по обсуждению вот именно этих вопросов, я думаю, на сегодняшний день уже достаточно их задали. Поэтому у нас есть масса других вопросов, у меня тоже как предложение министерству. У нас стоит острый вопрос именно строительства полигона ТБО на территории города Семей. Поэтому, уважаемый Сергей Андреевич, у нас тоже просьба такая, что поддержать нас в вопросе строительства полигона. Этот полигон у нас мы планировали построить по линии ЕГР, будучи в Восточно-Казахстанской области, но стоимостью с учетом комиссии
ставка ЕБРР практически в 2 раза поднимается. Поэтому рассмотреть вопрос либо, в принципе, мы с департаментом нашего отрабатывали, есть понимание именно в поддержке финансирования этого полигона стоимостью где-то 3,5 миллиарда тенге, помочь нам именно финансирование республиканского бюджета. Потому что максимально кратчайшие сроки его построить, потому что существующий полигон на сегодняшний день находится вблизи аэропорта, и требования транспортной прокуратуры уже должен быть давно закрыт. И отсюда у нас есть ряд проблем, которые касаются именно вопросов мусора, вывоза мусора и так далее в городе, которые необходимо решать, я думаю, тоже очень важно на сегодняшний день. Мы всегда готовы по вопросам нашей компетенции, мы готовы рассматривать, готовы помогать. Поэтому я думаю, что плотно и тесно будем вместе дальше работать. Но, как Дмитрий сказал, вопрос полигона, они компетенции там нескольких министерств, тем не менее, то, что я вам сегодня пообещал, с понедельника по этой межведомственной комиссии и по внесению изменений в закон мы эту работу, в смысле, будем инициировать. Если вот здесь поднималась межведомственная комиссия на уровне вице-премьера, тоже соответствующее письмо совместно с министром энергетики мы направим в ближайшее время на имя премьер-министра. Разрешите добавить еще важный вопрос, был отмечен по атмосфере воздуха, по ситуации загрязнения. У нас в стране есть 10 наиболее загрязненных городов. В эти список городов не входит, в принципе, у нас экстремальных высоких загрязнений не было. Но, тем не менее, есть проблема превышения стабильно, особенно в зимний период. Мы все знаем все эти источники, сейчас в окно посмотреть наши котельные, и посмотреть ТЭЦ. Ежегодно, естественно, мы проверяем, мы находим превышение, многомиллионные штрафы, которые, в принципе, только приводят к тому, что предприятия еле работающие, только облагают еще больше экономическими штрафами и так далее. И понятно, очень низкая очистка, большая проблема, большой выбор между необходимостью тепла и состоянием атмосферы. Но сейчас вот по заявлению акимата, понятно, это все функция акимата города, местных властей, и сейчас идет реконструкция очистных оборудований, которое дает до 99%. Глава государства поставили задачи по строительству нового ТЭЦ, который вообще разгрузит город и необходимость этих котельной. И я думаю, что это проблема, очень сильно решит проблему атмосферного воздуха в городе. Конечно, проблема есть и частного сектора, в зимний период, вы сами знаете, очень много отопления, очень много источников низких. И здесь, конечно, нужна большая работа по центральному отоплению, в том числе в частном секторе. Ну и вопросы небольшой вклад осуществляют и автомобили в том числе. Эти главные источники города. Потом вы отмечали по воде, по качеству воды. Ну, надо сказать, что по атмосфере 4 автоматизированные станции гидрометра работают, показывают объективно каждое превышение. И вот если говорить по воде, то Иртыш, в принципе, относится к достаточно чистой категории, если по категорийности, она достаточно стабильная, благополучное состояние. В принципе, мы там и не обнаружим у нас по пестицидам, но каких таких проблем не обнаружим. Но в целом, конечно, есть вопрос по канализационной очистке в городе. Большая проблема, это вообще региональная, это вообще страновая проблема. Вот как в докладе Сергей Иванович отметил, всего лишь два коммунальных очистных сооружения в регионе, и то в очень плохом состоянии. Поэтому здесь вот то, что было отмечено, большой резерв есть, порядка 17 миллиардов тенге, 16 миллиардов тенге купится в области. В принципе, есть большой потенциал использовать и этим вопросом заняться. Конечно. Вы знаете, сегодня вы начали свою встречу, вы показали очень хорошо карту экологического состояния нашего региона. Она очень была, знаете, такая грамотно составленная. И вот в шорт-листе очень много тревожных ситуаций, на мой взгляд. Поэтому я хотела бы обратить внимание на две проблемы. Первую вы немножко опередили, сейчас сказали, но я полагаю, вы немного слукавите. О том, что атмосферное состояние воздуха в вашем шорт-листе было названо как заметно повышенное. Понимаете? И, на мой взгляд, здесь важную роль играет транспорт.
Сегодня по городу очень много транспорта ходит. И уже город несколько лет поднимает вопрос строительства объездной дороги. Намеренно в эту магистраль Омск-Майкоп-Чигай, она по сути остановилась в нашем городе. Как дальше это будет выглядеть и куда пойдет дальше? И какие правила вы намерены ужесточить, чтобы было меньше выбросов в атмосферу от автомобильного транспорта? Первый вопрос. И второй, сегодняшнее ваше, так сказать, то, что вы выводили на экран, вторая тревога большая, там было обозначено 41 водохранилища в области. Из них 30 в аварийном состоянии. Как говорится, рванем, простым не покажем. Вот хотелось бы сказать, вы сказали, что где-то до 16 миллиардов экологических выплат будет оставаться в регионе, и мы будем сами как бы ими управлять. Насколько это может быть направлено, вернее, определено в этом направлении. Ну и в заключение, вы хорошо сегодня сказали, что намерены создавать комиссию правительственную по проблемам полигона. Единственная просьба, и это понятное дело, это будет микс-комиссия из 5 министерств, чтобы в обязательном порядке в эту комиссию вошли представители нашего города. То есть те люди, которые конкретно и как бы на собственной душой и волей понимают эти проблемы. Все, давайте таким образом. Да, вот межведомственная комиссия, она вообще-то есть. Мы сейчас говорим о том, чтобы эта комиссия была на уровне вице-премьера. Вопрос как поставлен. И я вам пообещал, что совместно с министром энергетики мы направим соответствующее письмо на главу правительства, и там уже дальше он будет принимать решение по созданию этой комиссии. По выбросам от автомобилей, в принципе, на сегодняшний день все мы знаем, что и стандарты соответствующие, и то есть законодательно все эти вопросы, они закреплены. И кроме этого, допустим, наши экологические посты, которые, допустим, могут проверять на, я имею в виду, по выхлопным газам, допустим, по Алмате у нас порядка 19 таких постов стоят. Но здесь, к сожалению, пока таких постов нет. Вот давайте на этот вопрос мы тоже совместно с Акиматом проработаем. Сегодня, допустим, в законодательстве существует такая норма, которая дает возможность местным исполнителям в случае, допустим, неблагоприятной экологической обстановки ограничивать въезд транспорта на территорию города. Такое право у местных исполнительных органов оно есть. Это кроме этого, допустим, предприятия, опять же, при неблагоприятной экологической обстановке, тоже по решению Акимата области могут временно приостанавливать даже деятельность таких компаний. Спасибо. Вера Михайловна, это можно? По поводу объездной дороги. В принципе, этот вопрос мы уже как бы на него отвечали тоже неоднократно. На сегодняшний день ТЭО по строительству объездной дороги в городе Семей Омск-Майкоп-Чигай на сегодняшний день уже разработано, передано в МИР. Сейчас он находится в комитете автомобильных дорог для дальнейшей разработки проектной документации и реализации данного проекта. И по поводу водохранилища я хочу сказать, какая работа проводится в области в целом при реорганизации. То есть у нас было такое предприятие Восточно-Казахстанской области Сухого. Оно было реализовано, соответственно, все пруды, которые были на балансе, сегодня переданы нам местным исполнительным органам, это где-то порядка 36 водохранилищ, и 10 водохранилищ у нас находятся в частной собственности. Вот на сегодняшний день все эти водохранилища, они обследованы специальной комиссией при областном акимате, то есть уезжали специалисты непосредственно управления природных ресурсов, ДЧС, они все обследованы. Единственное, у нас одно водохранилище, которое стоит под вопросом на сегодняшний день, которое, возможно, создает угрозу в Жаминском районе Токуланского водохранилища. Оно находится в частных руках, но там мы соответствующую работу сейчас проводим с частником, непосредственно с электрической бассейновой инспекцией, с ДЧС. Ну, там тоже пока все нормально, спокойно. Поэтому я думаю, что мы весенний палковый период пройдем без каких-либо осложнений. Вопрос, пожалуйста. Казиков, член комитета полигон 21. Я хотел сказать
с того начать, что Министерство Семипалатинского ядерного полигона не будет создано. Но комиссия по Семипалатинскому ядерному полигону была создана после того, как была принята резолюция в 2020 году, 22 декабря, по Семипалатинскому ядерному полигону. Вот эта комиссия, она создана на основании Министерства соцзащиты. И так к любому министерству обращаясь, мы, семичане, мы будем получать ответ, что это не профильный, вот такой профиль мой, вот такой мой, вот такой мой. Очень бы хотелось еще раз, может быть, я повторяюсь от имени всех, сказать, что нужно прежде всего, чтобы в этой комиссии основную скрипку играло Министерство экономического развития. Не будет денег, не будет решаться все вопросы, которые стоят по решению вопроса семичан, по увеличению выплат, решению каких-то еще других вопросов. Комплексно нужно возродить ту комиссию, которую нам, когда мы обратились к депутатам парламента о создании такой комиссии, нам пришла бумажка, что комиссия создана. Вся комиссия была прежде всего создана из работников Министерства соцзащиты. То есть они понимают так, что мы только единственное, что просим увеличить нам выплаты. Мы не просим выплатить нам больше. Мы просим, чтобы на город обратили внимание с экономической точки развития. В резолюции в последней, впервые из всех 10 резолюций сказано, что помочь Семипалатинскому региону в создании экономического развития, помощь в развитии этого региона. Поэтому, создавая вот эту комиссию, я вас очень прошу, раз вы взяли на себя такую, так сказать, обязанность, что создать эту комиссию, включить туда все практически министерства и жители города Семипалатинска, представители полигона 21, медицина. То есть эта комиссия должна работать не просто для галочки, как нам отписались в 2021 году, в феврале месяце, что комиссия создана. Ни одного заседания, ни одной работы не проведено этой комиссии. Поэтому вот просьба такая, что это, раз мы говорим сегодня о новом Казахстане, давайте к этому вопросу подойдем по-новому и решим в конце концов этот вопрос, который стоит перед нашим регионом. То, что вы сказали, что вы обратитесь к тем регионам, приезжали другие министерства, тоже называли, что вот их вопрос вот такой и все. Ну и свой вопрос я хотел вам такой задать. Вы сейчас сказали про 16 миллиардов, и Дмитрий Александрович сказал про то, что у нас стоит вопрос серьезный по полигону, есть предписание о его закрытии, есть комиссия, которая сейчас в правительстве работает о том, что наш полигон находится в зоне аэродрома, в 15-километровой зоне, где-то 7 километров от полигона находится, поэтому нужны деньги для того, чтобы построить новый полигон. Когда посещал наш регион президент, он сказал не только о том, чтобы построить в Семее новую ТЭЦ-3, но и построить современный мусороперерабатывающий завод. Поэтому те деньги, которые хотели пустить за счет ЕБРР, они кабальные, они очень дорогие. Это очень дорогой проект, который не смогут жители города вытянуть. Поэтому просьба из вот этих 16 миллиардов ежегодных, часть средств, которые должны идти на меры помощи по экологии, направить часть денег вот именно на строительство нового полигона. Земля уже выделена, полигон есть. Единственное, решить нужный вопрос средств. Спасибо. Что здесь, наверное, больше вопрос к Акимату. Я еще раз говорю, законодательно это была наша инициатива, новый экологический кодекс, такая норма, она как раз попала. Теперь вопрос, еще раз говорю, все экологические платежи, они отсутствуют в бюджете области, они должны 100% идти на экологические мероприятия. Поэтому, допустим, строительство того же полигона – это также экологическое мероприятие, поэтому я здесь не вижу никакой проблемы, чтобы использовать эти деньги на, допустим, строительство нового полигона. Вот. Здесь мы со своей стороны, вот то, что сейчас Дмитрий Александрович сказал, о том, что может быть это республиканские средства.
Можно три вопроса? Короткий. Здесь осы жиналыстан кейін бізде жеке қабылдау болады, егер сұрақтар болатын болса. Самолетке кетем. Самолетке кетем. Здесь самолет бар. Айтыңыз. У меня голос такой. Я бы хотел обратить внимание ваше, когда новый закон о полигоне ядерном будете принимать, обратите внимание на Японию. Они 2 взрыва сделали, мы около 500. Но у них реабилитация жертв ядерного полигона пожизненно. И передается внуку, правнуку, и еще вот такая у них статья есть. Вот это обратите внимание. Хорошо. И потом, Дмитрий Александрович, почему нас убрали в Алмате вот госпиталь, который по полигону удостоверения? Сейчас не принимают, там одни чекинцы. Ну там кого только нет, но симпатизантов нет. И сейчас наш совет говорит, нас убрали оттуда. Что за такая неравенство? Мы, жители, я, например, сам родился, ровесник этого ядерного взрыва, родители раком, Туускандаром, все раком а над нее кетіп қалды. И вот это обратите, Дмитрий Александрович, почему они убрали этот наш госпиталь? Там одни чемкенцы, кызылординцы, актюбинцы, а симпатизантов нету, а сейчас вообще убрали. Госпиталь в Алмате, который... Каблукова, да, 26. Сейчас... Нет, вот я сходил в сад. Давайте так. Дверь-медиатор, я же говорю, дверь-медиатор. Уважаемые участники, вы чуть-чуть задержитесь, пока сейчас, вот я думал, вот смотрите, уважаемые участники, у нас еще есть брифинг. Потом еще это, не закончил. Наши депутаты, вот, которые, к примеру, я скажу, Милютин там сидит, уже 30 лет протирает штаны, извините за выражение. Хоть какое предложение он по ядерному нашему полигону хоть поднял вопрос? Нет, не поднял. Чего он там сидит, я не понимаю таких людей. Рахмет. Серікқали Амангелдиевич, мен осы Абай облысы қоғамдық кеңесінің төрағасының орынбасарымын. Міне бүгін бір жақсы әдемі сөздер болды, көп ұсыныстар болып жатыр. Сондықтан сіздер міне президенттің бастауымен халықпен кездесу керек деп келіп жатсыздар. Үлкен рахмет. Проблемалар әлі көп, айтылған да, айтылмаған да. Сондықтан жаңағы протокол составляться, оның іске асырсақ, соның бастамасы өздеріңіздің министерствода тұрса, өте риза боламыз. Бірақ айта кететін жағдай, сіз бір-екі рет айтып қалдыңыз, значит, изменение, дополнение к старому закону. Олай болмау керек. Біздің ұсынымыз жаңадан заң болу керек. Оның үшін жаңа бәрін айттық қой. Сол жаңа заң керек. Рахмет сізге. Уважаемые участники сегодняшнего совещания, я думаю, достаточно хорошие вопросы сегодня были подняты на этом совещании. Я бы хотел поблагодарить Сергея Магомедовича в целом за информацию, которая была предоставлена сегодня. То, что программа, которая реализуется непосредственно в нашем государстве, непосредственно в нашей области, в нашем городе. Поэтому всем спасибо за хорошие вопросы. Игорь Иванович, вам спасибо большое за такую встречу. Рахмет, барлықтарына денсаулық, осы бойынша проблемалардың, әр проблемалардың білеміз. Бір күнде шешіледі деп айта алмаймыз, бірақ кезең-кезеңмен шешуге тырысамыз.